الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأطيبان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхудың жайшылық күндегі кейбір сипаттарына тоқталатын боламыз. Бір күні Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху яһудилердің жиналып дәріс өтетін жеріне кіріп келді. Кәдімгі яһудилердің үлкен ғалымдары, уағыз айтатын қалғандары тыңдап отыратын еді. Ол кезде сырттан Әшиғ деген бір ғалымдары келген, Финхас деген ғалымы уағыздан жіберіп отырған кезде Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху кіріп келеді да, жаңа Финхасқа айтады ғой: "Ей бауырым," дейді, "Құдайдан қорқпайсың ба? Инжилде, Тауратта пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның анық пайғамбар екенін білдіретін нақты белгілер бар емес па? Сендер бұрыннан осы жергілікті халықтарға айтып жүретін едіңдер, жақында пайғамбар шығады деп. Сол шыққаннан кейін сендерді қырамыз, жоямыз деген сияқты әңгімелерің бар еді. Міне шығып тұр ғой пайғамбар. Өздерің айтып жүрген пайғамбар болса, сендер анық білесіңдер, оны балаларыңды танығаннан да жақсы танисыңдар ғой. Неге иман келтірмейсіңдер?" деп осылай қолқа сала бастайды. Сонда жаңағы ғалым тұрып айтады: "Мұхаммедтің айтып жатқан Құдайы бізге ұнамай жатыр," дейді. Неге десе, ол кедей Құдай дейді. Біз баймыз дейді. Біз оған мұқтаж емеспіз дейді. Керісінше дейді, ол бізге мұқтаж дейді. Оны қаяқтан алып жатыр? Алла субханаху ва тағала Құран-ы Кәрімде момын мұсылмандарды садақа беріңдер, садақа жаңа жоқ-жұқаларға көмектесіңдер, жоқ-жұқаларға жәрдем беріңдер деген мағынадағы аяттар бар ғой. Міне сол аяттарға қарап тұрып, біз енді садақаны адамға бересің ғой, Аллаға емес. Бірақ Аллаға берген сияқты ол сауап жағынан деп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жаңағы үгіттейді, басқа қылады. Міне соны айтады да, сендердің құдайларың Алла тағала кедей, біз баймыз деп айтады да. Сондай бір ауыр әңгімелерді айтқан кезде Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхудың қаны басына теуіп келеді. Қаны басына теуіп келеді, жұдырығымен бетінен тарс еткізеді. Жағынан тарс еткізеді. Сонымен ана бетін ұстап қалады: "Сен жындысың ба? Екеуі жаңағыдай алысып кетейін" деген кезде адамдар келіп ажыратып жібереді. Айтады: "Тіліңді тартпасаң, бұдан ауыр болады. Сен не етіпсің сен Құдай жайы? Алла тағала сенің де Раббың, менің де Раббым." Яғни екеуі пайғамбар мәселесінде тартысқанымен Алла тағала мәселесінде екеуі де бір пікірде ғой, екеуі де жаратушы Алла деген нәрсені ұстанады ғой. Сөйтеді де шығып кетеді. Сонымен Финхас жүгіріп барып пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға: "Ей Мұхаммед, ана досың дейді мені дейді, жаман ұрды" дейді. "Неге ұрды?" "Білмеймін" дейді. "Кірді де, шай жоқ, жаңағы сабақ беріп отырған едім, өзіміздің кітаптардан сабақ бере деп отырған едім, келді де тарс еткізді жағымнан." Субханалла, ешнәрсесі жоқ, ешнәрсесі тұра салды. Соны Абу Бәкірді шақырады: "Абу Бәкір, неге ұрдың?" дейді. "Нең бар мынаған бекерден бекер келіп тұрып ұрдың" десе, Абу Бәкір радиаллаху анху айтады: "Я Расулаллах" дейді, "Бұл дейді, бұл Алланың дұшпаны" дейді. Алла тағала жайлы біз баймыз, Алла тағала кедей. Алла тағалаға біз емес, бізге Алла тағала мұқтаж деген сияқты ауыр сөздерді айтып жатыр дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жаңа қарап тұрып: "Сен сөйтіп айттың ба?" десе, жоқ, мүлде олай айтқан жоқпын. "Кім көрді оны? Ешқандай дәлелсіз сөз. Мен мүлде айтқан жоқпын. Жай сабақ беріп отырғаным келді да бас көз ұрып кетті" деп жаңағы алған бетінен қайтпай тұрып алады. Міне сол кезде Алла субханаху ва тағала Құран-ы Кәрімде аяттар түсіреді. "Лақад сами'аллаху қаулаллазина қалу инналлаха фақиру ва нахну агния санактубу ма қалу ва қатлахумул анбияу биғайри хақ ва нақулу зуқу азабал хариқ" деген аяттарды түсіреді. Яғни әлбетте Алла тағала, Алла кембағал, біздер баймыз дегендердің, яғни деген яһудилердің сөзін естіді. Олардың айтқан сөздерін және пайғамбарларды жазықсыз өлтіргендерін жазып қоямыз, және қиямет күні оларға күйдіруші тозақтың азабын татып көріңдер деп айтамыз деді. Сол кезде жаңағы үндемей қалады. Енді Алла субханаху ва тағаланың өзі Құранда аят түсіріп жатыр, үндемей қалады. Енді Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху ашуланып кетті ғой. Ашуланып кетті, ауыр сөз естіді, ашуланып кетті. Алланың діні сондай дінді, ақиқат дін. Алланың діні сол жерде менің затыма тіл тигіз деп Алла субханаху ва тағала жай мәселені жай қоя салса болатын еді. Олай жасаған жоқ та.
тағы бір аят түсірді да Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхуға ескерту үшін екінші бір аят түсті. Ол қандай аят еді? لَتُبْلَؤُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَإِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ деген аят түсірді. Яғни, уа мүміндер, әлбетте мал мен жандарыңда сынақ етілесіңдер. Яғни, Құдай тағала мал мен жандарыңа әр түрлі бәлелер жіберіп, сендердің имандарыңды тексеріп көреді. Және әлбетте сендерден бұрын кітап берілгендер жағынан және мүшриктер жағынан көп азар реніш естисіңдер. Егер азар ренжітулерге шыдам сабыр қылсаңдар және Алладан қорықсаңдар, құтыласыңдар. Өйткені бұл іс, яғни сабырлы болып Алладан қорқу істердің мақсатқа лайықтысы деп тұрып, Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхуға бұндай жағдайда жұдырық алып жүгірместен, дұрыс ашуланасын, дұрыс дінің үшін жүрегің ауырады, қаның басыңа шабады, бұндай жағдайда жұдырық алып жүгірместен сабыр ету жайлы айтты. Жалпы бұл оқиға қиямет күніне шейін келетін, қиямет күніне дейін келетін бүкіл момын мұсылмандарға өте үлкен сабақ. Мысалы, кейбір адамдар, кейбір мұсылмандар білместікпен дінге, болмаса діни бір рәміздерге тіл тигізіп жатса, кейбір адамдар дінне деген махаббатынан, дінне деген зор сенімінен орнынан атып тұрып, бұлардың жаназасын оқымау керек, бұларды мүлде жолатпау керек, анау қыл керек, мынау қыл керек деген сияқты сөздерді айтады. Жоқ, бұндай кездерде біз момын мұсылмандар үмбеттің ең абзалы болған Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхуға айтылғанындай өзімізге де сабыр ет деп айта білуіміз керек. Осы аятты әсіресе қазіргі заманда өзімізге бір жат алатын, әр уақытта есімізге салып жүретін аят қылып алуымыз керек. Өйткені әлеуметтік желілерді ашасын, дінге тіл тигізіп жатқандар, Құдай тағалаға, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға тіл тигізіп жатқандар болып жатыр. Әрине, заңды жолмен, заңды құқыңды қорғауға рұқсат етіледі. Бірақ еш уақытта жұдырық алып жүгіруге, яки болмаса жазалаушы тікелей өзің болуға рұқсат етілмейді. Керісінше, сабыр етіп, сабыр сақтайтын болсақ, бұл мақтауға лайықты іс болар екен. Ислам дінінің ұлы дін екендігі осы жерден ақ көрініс тапса керек. Тағы бір хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхудың тәкаппар емес екендігі жайлы куәлік береді. Мысалы, қазір бізде кейбір бауырларымыз балақтарын тобықтан төмен түсірілмейді. Неге десе, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хадистерін айтады. Тобықтан балақ түсетін болса, ол тозақы деген мағынада хадистерді айтады. Жалпы ол хадистердің барлығын жинайтын болсаңыз, ол замандарда адамдар балақты тобықтан түсіруді тек қана тәкаппарлықпен жасайтын болғанда. Өйткені мата тапшы болған, өйткені киім тапшы болған, байларда ғана қол жетімді болған. Байлар өзінің байлығын көрсетіп жүру үшін, өзінің өзгеде жоқ дүниесін көрсетіп жүру үшін киімдерін тобығынан түсіріп, тіпті жер сүйретіп жүретін болғанда. Неге? Ол артық матасы бар, оның артық дүниесі бар екендігін өзгеге көрсетіп, тәкаппарланып жүретін болған. Міне сол себептен Алланың елшісі тобықтан төмен түсіруді тыйым салған сол еді. Оған дәлел имам Бұхари риуаят еткен хадисте пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады: кімде-кім тәкаппарлықпен көйлектің етегін тобықтан төмен түсіріп, жер сүйретіп жүретін болса, Алла тағала оған ертең қияметте қарамайды дейді, назар салмайды дейді. Яғни Алланың мейіріміне, Алланың рахымына ұрынбайды, Алланың рахымына жоламайды деген мағына ғой. Сонда Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху: уа Алланың елшісі, менің белім жұқа болғандықтан әрқашан белімнің бір жағы түсіп кете береді, көтеріп аламын, түсіп кете береді, тобығымнан түсіп кете береді. Қайтсем болады дегенде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам: иннака ласта таснау залика хуяла дегенде, яғни ей Абу Бәкір, сен оны тәкаппарлықпен жасамайсың ғой деген. Тәкаппарлықпен жасаса ғана сол нәрсе зиян болатындығын, ал тәкаппарлықпен жасамайтын адамға ешқандай әбестік болмайтындығын осы хадистен түсінеміз. Жалпы осы мағынадағы бүкіл хадистерді жинасаңыз да шығатын түйін осы нәрсені міндеттеуден пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның мақсаты
тәкаппарлықпен жасауды тыю екендігін түсінеміз. Қазіргі заманда мата жеткілікті, жанымызда Қытай тұр, басқа тұр, мата өте көп болып кеткен заман, арзан киімдер өте көп болып кеткен заманда тобықтан төмен түсіресіз ба, көтересіз ба, ол ешқандай тәкаппарлыққа әсер етпейтін заманда ол нәрсе бұлай қаралмайды. Керісінше, ешкім тәкаппарлықпен жасамай жатыр ма? Демек, барлық нәрсе өзінің негізінде, яғни рұқсат күйінде қала береді. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхудың қандай да бір істі көрсе, бірден уағыз айтуға тырысуы. Имам Муслим риуаят еткен хадисте айт күні Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху жаңағы қызы Айша радиаллаху анхудың үйіне кіреді. Яғни пайғамбар саллаллаху алейхи Айша радиаллаху анхудың үйіне кіреді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жүзін қабырғаға қаратып, былай теріс қарап жатыр екен да. Ал Айша анамыздың алдында екі қыз ән айтып жатыр. Сонда Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху кіреді: "Ей, шайтанның аспаптары пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның үйінде ойналып жатыр ма?" деп былай кей бастайды. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам басын көтеріп: "Ей Абу Бәкір, әрбір ұлттың, әрбір қауым елдің өзіндік бір мейрамы болады. Бұл біздің мейрам, қоя бер. Әндерін шырқай берсін" деп рұқсат етеді. Енді қонақты күту мінезі жайлы. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның мешітінің қасында әхлі суффа деген жер бар еді. Яғни ол жерде жан-жақтан, алыс жолдан келген сахабалар, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның тәлімін, тағылымын аламыз деп келген сахабалар, қолында бизнесі жоқ, жағдайы жоқ, кедей сахабалар сол әхлі суффада деген жерде жататын еді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам тұрып айтатын: "Кімде-кімнің үйінде екі адамға жететін тамағы болса, үшіншісіне мына жерден бір адамды алып кетсін, әхлі суффадан біреуді алып кетсін. Егер үш адамға жететін тамағы болса, төртіншісі қылып мына жерден бір адамды үйіне ерте кетсін" деп айтатын еді. Сонда бір күні Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху жаңа жерге барады да үш адамды ертіп алады. "Жүріңдер, кеттік. Үйде жақсылап тамақ болады" деп үйіне алып барады. Сөйтіп үйіне кіргізеді: "Тамақ жей беріңдер." Әйеліне айтады: "Тамақты жақсылап бере бер" дейді. Баласына айтады, Абдурахман деген баласына: "Ей Абдурахман, балдардың, мына кісілердің, қонақтар, жақсылап тамағын бере бер" дейді. "Мен қазір пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен бір шаруаларым бар, соны бітіріп қайтып келемін" дейді. Сөйтіп пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен барады. Енді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам пайғамбар болумен қатар үлкен патша еді ол кісі. Үлкен патша еді ғой. Ал бас уәзірі Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху. Мемлекеттік істерді ақылдасады, басқа қылады. Ұзақ қалып кетеді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Қайтып келеді. Қайтып келсе, әйел алдынан шығады да айтады: "Ей Абу Бәкір, неге қонақтарыңды күттіріп қойдың сонша" дейді. Сонда Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху секем алып айтады: "Оларға әлі тамақ берген жоқсың ба не?" дейді. "Күттіретіндей" дейді. "Мен тамақ жей беріңдер, тамақ бере беріңдер деп кетіп едім ғой" дейді. Қанша тамақ берсек те Абу Бәкір келмей, үй иесі келмей, жемейміз деп қатайып тұр болды дейді. Сонымен ойлайды ғой жаңағы: "Балам аналарға бір сөз айтып қоймын, немесе дұрыстап тамақтарын бермеді ме, жеңдер деп айтпады ма" дейді. Надан" деп айқайлайды жаңағы. Сөйтсе Абдурахман айтады: "Жаңағы мені қатты ұрыспасын деп тығылып қалдым" дейді. "Жаңағы әкем көзіне көрінбей тұрайын деп тығылып қалдым таса жерге" дейді. "Тығылып қалдым" дейді. Келеді, әкел тамақты дейді, өзіне әкеліп береді де келіп қояды. Сөйтеді айтады: "Аллаға серт" дейді, "Мен тамақ жемеймін" дейді. Абу Бәкір радиаллаху анху: "Өздерің жей беріңдер" дейді. Енді кішкене жаңағы баласы тамақ бермеді деп сәл кішкене ашуланып қалғаны бар. Сөйтсе қонақтар айтады ғой: "Ей Абу Бәкір" дейді, "сен жемесең" дейді, "біз де жемейміз" дейді. "Аллаға жемейміз" дейді. "Аллаға серт жемейміз" дейді. "Біз де ант етеміз, жемейміз" дейді ғой. Сонда Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху күліп тұрып айтады: дейді, "Жаңағы ант етуім бұл шайтанның ісі болған екен" дейді. "Келіңдер" дейді. Ол сертті бұзайық та тамақ жейік деп өзі бір кішкене дәм татып береді. Сонымен жаңағы үйіне алып келген жаңағы кедей қонақтары да тамақты жейді. Тамақты жеп атады. 4 адам. Жаңағы баласы бар, жеп атады. Тамақ азаймайды ғой. Тамақ азаймайды, көбейе береді. Түсінбейді. Шетінен жеп атыр, астынан өсіп шығып аққан сияқты болады. Түсінбейді, не болып жатыр деп. Содан жаңалар тойып шығып кетеді. Әйелін апарып берсе, әйел айтады: "Мен салып бергеннен 3 есе көп тамақ қоймын" дейді. "Не жедіңдер" дейді. "Мен салып бергеннен 3 есе көп тамақтар қойма келгенде" дейді.
Сонымен сол ыдыспен пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның алдына алып барады тамақты алып барса, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламмен бір ру келісім шартқа отырған болады. Сол рудың 40 көп санды адамы келеді. Ол көп санды адамды 12 адамға бөледі де, 12 адам әрқайсың, мәселен әрқайсына 5-6 адамнан беріп, мынаны қонақ қылыңдар деп. Сол барлығына 12-ні жаңағы 5-6-ға көбейтсең қанша адам болады? Барлығына жаңағы тамақтан салып береді ғой. Барлығына жететін тамақ болады. Бұл да болса Абу Бәкір радиаллаху анхудың кереметтері, яғни караматул әулия хақ дейді ғой біздің тахауи ақидасында. Әулие адамның керемет көрсетуі ақиқат дейді ғой. Міне бұл да болса Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхудың кереметтерінен бір кереметі болған. Бұны имам Муслим рахималлаху таала риуаят еткен, кәдімгі сахих риуаятпен келген. Кейін тағы бір нәрсе, Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхумен несі бір сапарға шығады ғой. Сапарға шығады. Абу Бәкір Сиддиқ бүкіл сахабалар сапарға шығады. Сапарға шықса, Айша анамыз әпкем анамнан қалған дей ма, мынандай бір моншағы бар еді дейді. Алқасы моншағы. Соны жоғалтып алдым дейді. Сапарда. Сусыз жерде. Сол маған бағалайды дейді пайғамбар саллаллаху алейхи. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам қанша ер жүрек, пайғамбар, үмбеттің қамын ойлайтын болғанымен, әйелдерінің де айтқанын сөзін далаға тастайтын адам болмаған да. Біз әйелдің айтын сөзін тыңдап подкаблучник дейміз ба, өкшеқұл дейміз ба, анау дейміз ғой. Ондай болмаған. Сол әйелінің өтінішіне бола бүкіл әскерді тоқтатып қойды. Бүкіл әскерін іздесін енді ана алқан. Табылмайды. Жан жақтан іздесін, табылмайды. Адамдардың қолында сулар таусылады. Намаз уақыты келеді. Адамдар дәрет алайын десе, дәрет алуға су жоқ. Содан адамдар келіп тұрып, Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху пайғамбар саллаллаху барамайды ғой енді. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхуға шағым айта берді. Ана сіздің қызыңыз алқасын жоғалтып алды деп бүкіл әскерді пайғамбар саллаллаху айтып, пайғамбар саллаллаху жаңағы бүкіл әскерді тоқтатып қойып, соны іздеп жатырмыз. Қарасаңшы, қазір су жоқ. Адамдардың бәрі дәрет алатын, дәрет ол кезде әлі таяммум үкімі түспеген. Сумен обязательно дәрет алу керек. Намаз уақыты келіп тұр, шығып кетейін деп жатыр. Сондай болды деп Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхудың алдына келе береді. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жаңағы несіне шатырына кірсе, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Айша анамыздың аяғына басын қойып ұйықтап жатыр екен. Сөйтіп бүйірінен түртіп жібереді, анау даусын сәл дауыспен, бірақ қызының ғой енді қызын түртіп жібереді, сонша әскердің бәрін ұстап, сен де әлек қылып соған алып беретінен ғой деген сияқты. Соған бола сонша әскердің бәрін су жоқ жерде. Қазір пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның да бүкіл әскердің де жаңағы дәрет алатын сулар жоқ, олар намаз болса уақыты болса міне кіріп тұр деп жаңағы несіне тиіседі ғой, қызын ұрса, қыз айтады былай, төртеуге келген кісі қашып қалу керек қой адам, табиғи неде адам. Неғыламадым дейді екен, аяғымды пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның басы тұр. Сонымен неғыламадым, үндемей шыдап отырдым дейді. Сол кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам басын көтерді де айтты дейді. Алла тағаланың таяммум жайлы аяттарын оқып берді дейді. Яғни фатаяммаму саидан тайибан фамсаху биужухикум ва айдикум мин деген аятын оқып берді дейді. Яғни су таба алмасаңдар, таза жер жынысына таяммум қылып бет пен қолдарыңды сипаңдар деген Алла тағаланың аяты сөзі сол кезде. Сол кезде сахабалар қуанып, қуаныштары қойнына сыймастай болып тұрып, ей Абу Бәкір, сендердің жан ұяларыңның ислам үмбетіне берген берекеті бірінші жол емес. Сендер берекелі семьясындар ғой деп тұрып, бүкіл әскердің бәрі қуанады. Неге? Өйткені таяммум атты ұлы жеңілдікті Аллах субханаху ва тағала Абу Бәкірдің қызы арқылы беріп жатыр. Бір әйел үшін бүкіл әскерді тоқтатып қойды. Сол үшін Аллах субханаху ва тағала ол қауымға, яғни бүкіл Мұхаммед үмбетіне таяммум атты жеңілдікті берді. Ал таяммум атты жеңілдік болмағанда сусыз жүрген адамдар қайтетін еді. Мысалы қазір қыс ауасы өте суық, айдалада кетіп бара жатсың, ысытатын суың жоқ, ысытатын ыдыстарың жоқ, суың тұр, бірақ су тастай ысытатын, оны жылытатын қолында мүмкіншіліктерің жоқ. Сол кезде не істейсің? Міне сол кезде Айша анамызға рахметіңді айтып, таяммум соғып, ниет қылып, таяммум соғасында, бұлай таяммум соғасында Айша анамызға, сол кезде
алғасын жоғалтпағанда, моншағын жоғалтпағанда осындай жеңілдік бізге болатын бе деп күліп жүріп кете бересің. Қарашы, қандай үлкен жеңілдікті Аллах субханаху ва тағала Айша анамыз арқылы беріп отырды. Осы жерде жаңа пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның әйелінің бір өтінішіне бола бүкіл әскерді тоқтатып қойып, бүкіл керуенді тоқтатып қойып іздеп тұруы де бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның әйелдерге деген, жалпы әйел қауымына деген өте үлкен құрметін көруге болады да бұл жерден де. Кейінгісі бір күні Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху Омар радиаллаху анхумен ренжісіп қалады. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху өзінің қателесіп тұрғанын түсінеді. Шынымен қателесіп қойғанда. Омар радиаллаху анху алдына барады да, ей Омар дейді, менен кетті қателік, кешірші дейді. Кешірші, менен кетті қателік дейді. Сонда Омар радиаллаху анху қателікті кешірместен, қабылдамастан бұрылып кетіп қалады. Ол Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху жүрегі қатты ауырады, бір мұсылман бауырымды ренжітіп алдым ғой, қайтсем болады деп. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның алдына келеді де, я Расулаллах дейді. Абу Бәкір Омарға бардым, Омарды ренжітіп алдым, қателік менен кетті. Кешірім сұрасам, кешірмей жатыр. Екеумізді бір жарастырып жіберіңізші дейді. Қараңызшы. Мұсылман адам бір мұсылман бауырын ренжітіп қойса, көңілін сұрайды, жарасуға тырысады. Өзі неғыламаса, осылай жан-жақтан адамдарды салып болса да жарасуға тырысады. Бізде бір сұрап көреді кешірімді. Кешірім, сен атамнан ар, сенің артынан күн көріп отырмын деп қолын бір сіліп кете береміз. Жоқ, олай емес ол. Мұсылман бауырың ол. Пайғамбар саллаллаху алейхи келеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Бәкір кіріп келген кезде айтады, ай, мынау біреумен ренжісіп қалған-ау дейді, біреумен айтысып қалған-ау дейді. Айтқандай ақ болады. Абу Бәкір кіріп келіп айтады, осындай жағдай болды, бір екеуміз жарастырып жіберсеңіз дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи қатты ашуланады. Артынан жаңағы кешірім сұраса да кешірмей бетін қайтарып жібергеніне іштей қынжылып, іштей өкініп қалады Абу Бәкір сіздіқ. Кешірсем болады ғой. Кешірім сұрады, боларыс болды, дұрыс қателік істеді. Кешірім сұрады, сол жерде қол алысып кете салсақ болады ғой дейді. Артынан жүгіріп барады ғой. Жүгіріп барса пайғамбар саллаллаху алейхи алдында отыр. Келеді, ей Абу Бәкір, кешірдім деген кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, мені Алла тағала сендерге пайғамбар етіп жіберген кезде сендердің барлықтарың өтірік айттың дедіңдер. Ал Абу Бәкір болса шын айттың деп айтты дейді. Ал Абу Бәкір болса шын айттың деді. Ол Абу Бәкір өзінің жанымен де, мал мүлкімен де менің алдымда қорған болып, маған сүйеніш болды. Сендер менің досымды мен үшін өз халіне қоя берсеңдер болады ғой деді. Қараңызшы, ренішін пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Имам Бұхари риуаят еткен хадис. Пайғамбар сонда Абу Бәкір саллаллаху алейхи вассалам, я Расулаллах дейді. Ей, бұл жерде Омардың мүлде кінәсі жоқ. Кінәнің бәрі менде дейді. Мен бұл жерде сізге айтуымнан мақсат екеумізді бір жарастырып жіберсеңіз десе де, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, ей, өз халіне қойсаңдаршы Абу Бәкір деп тұрып алады. Қараңызшы, Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхудың пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның алдындағы қандай үлкен орны болғандығын қараңыз. Немесе бірде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабалармен отырған кезде сахабаларына айтады, кім бүгін ауыз бекітті дейді. Сонда Абу Бәкір радиаллаху анху, мен, я Расулаллах дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, кім бүгін жаназа оқыды дейді. Сонда Абу Бәкір радиаллаху анху тұрып, я Расулаллах, мен жаназа оқыдым дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, кім бүгін бір жоқ-жоқаны алып тамақтандырды дейді. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху, я Расулаллах, мен дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, кім бүгін бір ауру адамның хал ахуалын сұрады дейді. Сонда Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху тағы да, я Расулаллах, мен жасадым дегенде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, қайсы бір адамда бір күнде осы амалдар жиналатын болса, ол адам сөзсіз жәннатқа кіреді дейді. Яғни бір күнде ораза ұстайсыз, жаназа оқисыз, бір міскінді тамақтандырасыз, және бір адамның, ауру адамның, науқас адамның халін сұрайсыз. Осы төрт амалды бір күнде істеген адамның жәннатқа кіруіне пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сүйіншіл хабарын беріп жатыр да. Ал Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху осы хадистің негізінде де жәннатқа кіргендігі жайлы айтып жатыр. Немесе басқа бір хадисте
имам Сюйути рахмаллаху келтірген. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху пайғамбарымыздың алдында отырған кезде бір адам келеді де Абу Бәкірді ұрсады, былапыт сөздер айтады, боқтайды, балағаттайды, жаман сөздер айтады. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху сабыр етіп отырады. Сабыр сақтап отырады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям күліп қарап отырады. Анау қоймайды, анау қоймайды, қояйын десе қоймайды, анау қоймайды. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям күліп қарап отырады. Сонда Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху өзің сондайсың деп кішкене бір жауап қайтарып жіберген кезде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям тұрады да кетіп қалады. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху дұрыс емес нәрсе айтып қойдым ба, дұрыс емес істеп қойдым ба деп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның көңілін сондай қатты аулайтын да, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның көңіліне сонша көп қарайтын да бұл сахабалар. Артынан жүгіріп барады, Алланың елшісі, ол маған қанша былапыт сөз айтып жатқанда, қанша жаман сөздер айтып жатқан кезде сіз үндемей тұрдыңыз, күліп отырдыңыз, күлімсіреп отырдыңыз. Мен жай ғана бір жауап беріп жүрген кезімде сіз тұрып кетіп қалдыңыз, маған ренжідіңіз ба деп жағдайдың мән жайын сұрағанда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: ей Абу Бәкір дейді, саған ол жаман сөздер айтып жатқан кезде, сені сөгіп жатқан кезде, сенің алдыңда бір періште тұрып, сенің орныңа сол періште оған жауап қатып жатыр дейді. Сол періште осы жағдайға қарап күлімсіреп отырған едім дейді. Ал сен жауап берген кезде ол жерге шайтан келді дейді. Білесің дейді, мен шайтан жүрген жерде жүрмеймін дейді. Қараңызшы, Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анхуға пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның берген қандай несі? Немесе бірде Айша анамыздың басына өте ауыр сынақ келеді. Жан жақтан өте ауыр айыппен, өте ауыр кінәмен кінәлап, Айша анамыздың артынан өтірік өсектер халықтың ішінде таратыла бастайды. Сол кезде сол өсекті, өтірікті таратып жатқан адамдардың арасында Әбу Бәкірден 100% жәрдеммен күн кешіп жатқан, өзі және жанұясы Әбу Бәкірдің беріп жатқан садақасына күн көріп жатқан Мистах бин Усаса деген адамда болған екен. Мистах бин Усаса деген адам Абу Бәкір радиаллаху анху өзін күнделікті тамағын тауып жемейді. Бүкіл ақшасын бәрін Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху айлық береді, жаңағылар ақшасын бәрін Абу Бәкір беріп отыр. Әйел баласы өзіне полный қамтамасыз етіп отыр. Абу Бәкірдің толықтай жәрдемін алып тұрса да, Абу Бәкірдің қызына тіл тигізеді ғой, Айша анамызға. Алла тағала Құр'анда Айша анамызды ақтап, «Хәза бұхтанун азим», бұл өте үлкен, өте ұлы жала, өте ұлы, өте үлкен жала деген аятты түсіреді. Айша анамызды ол нәрседен пәктейді, ақтайды. Міне сол кезде Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху қызы ғой енді. Қызына ауыр сөз тигізген ешбір әкеге жақпайды. Баласымен болса мүмкін кешіріммен қарар, бірақ қыз деген мәселеде ешбір әке ең нәзік жері ғой қыз деген. Сонда айтады: болды дейді, Аллаға серт дейді, ана Мистахқа бұдан былай бір тиын ақша бермеймін дейді. Қалай күнелтсе ондай күнелсін. Мен оған қанша жәрдем беріп жүрмін, мен қызымды не қылама деген сияқты бір тиын ақша бермеймін дейді. Сонда қараңызшы, Аллах субханаху ва тағала Құр'ан аяттарын түсіреді. وَلَا يَأْتَ لِأُولِي الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم деген аятта түсіреді. Яғни сендерден кеңшілік және мол мал дәулет иелері жақындарына, міскіндерге, кембағалдарға және мұхажирларға Алланың жолында сарып ихсан қылмауға ант ішпесін, керісінше оларды ғафу етіп кешірсін. Алла сендерді жарылқауын қаламайсыңдар ма? Алла жарылқаушы мейірімді дейді. Сонда Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху орнынан қарғып тұрып: иә, Алла тағала мені жарылқауын қалаймын. Иә, Алла тағала мені жарылқауын қалаймын. Енді бұдан бұлай Мистахтан еш нәрсені тыймаймын дейді. Еш нәрсені тыймаймын. Ақшаны қайттан бергізе береді. Енді осы жерге қараңызшы. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның жұбайы, ең сұлу сүйікті жұбайы Айша анамыз. Мәселен, бір хадисте келеді ғой, Зәту Сәләсіл деген жорықта Амр ибн Ас бас қолбасшы. Өте үлкен қызметті атқарады.
Енді ойлайды ғой ойында, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға ең сүйікті мен шығармын деп. Келе салып, ислам дінін қабылдай салып, бұл кісіні бас қолбасшы қылып, аттандырды, майдан даласында ерлік жасап келіп тұрды. Сөйтіп пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам дейді, Алланың елшісі дейді. О Алланың елшісі, сізге ең сүйікті адам кім дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Айша дейді. Бұл нәрсені екі нәрсені түсінеміз. Бірінші, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның Айшаға анамызға деген махаббатын түсінсек. Екінші, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам әйеліне махаббатын білдіруге ұялмағанын түсінеміз. Ұят нәрсе емес әйеліңе махаббатын білдіру. Өзіңнің әйелің болса әрине. Далаға жұрттар не қылады да әдемі сөздің бәрін арнайды да, өзінің әйеліне келгенде бір аузынан сөз шықпайтын бір сараң болып қаламыз ғой. Сыртта бәдік аузымыз жабылмаса да әйелімізге жылы сөзімізді арнаймыз. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Айшаны дейді, жоқ, мен ол махаббат жайлы сұрап жатқан жоқпын. Ана достарыңыздың арасында ең ұнамды кісі, ең жақсы көретін кісі кім десе, оның әкесі дейді. Қараңызшы, Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху. Міне сондай ең сүйікті адамға, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға ең сүйікті адам болған Айша анамызға тіл тигізіп жатыр да. Егер пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өтірікші бір пайғамбар болғанда, ананың басын отырып тұрса, ешкім оның сұрауын сұрамайтын еді. Неге болмаса азапталсын, сол өмірінің соңына шейін бір тиын берме, қиналып өлсін десе де ешкім ешнәрсе демейтін еді. Бірақ бұл дінді, Алланың діні. Бұл жерде пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның, Абу Бәкірдің, менің, ешкімнің көңілі қалмайды. Алла тағала өзінің ақиқат дінін осылай түсіреді, осылай жеткізеді болды. Міне осы аяттардан біздер пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның шынайы пайғамбар екендігін ұғына аламыз да. Әйтпесе, жай адам болса, қандай мәміле жасайтын еді? Олай мәміле жасайды. Пайғамбар саллаллаху ол кезде король болған да, король болған. Бір шетінен пайғамбар болған, бір шетінен король болған. Қазіргі 7-8 мемлекет тұрған төңіректің үлкен патшасы болған ол кісі. Ең жақын әйеліне тіл тигізіліп жатыр. Білеміз, мәселен, ана Осман империясының Сүлеймен Сұлтан болсын, басқа болсын киноларын көріп жатсыздар ғой. Әйелдеріне емес, анау күңдеріне нето қараған адамдарды қалай қылып жіберген да сұлтандар. Нето қараған адамдарды. Әшейін бүйтіп бір жаман көзқараспен қараған адамдардың өзін қалай қылып жіберген да. Одан ешкім сұрамайды да оны сұрауын. Ал пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бұл Алланың елшісі да. Бұндай кезде Аллах субханаху ва тағала айтқан нәрсе ғана болады. Пайғамбар саллаллаху алейхи өздігінен бұлай істеу керек, бұлай істеу керек, бүйту керек деп араласпайды да. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өлім сағаттарына да жетіп келдік. Білесіздер ме? Ағайындар, бауырлар. Әрбір адам өмір сүргеннен кейін дүниеден өтпек бар. Кейбір адамдар өзінің дүниеден өту жағдайын кейбір нәрселермен байқап жатамыз. Мысалы, дүниеден өткен адамдардың кейбір іс-әрекеттерін қарап отырып, сөздерін қарап отырсаң айтасың да, сол кезде өмірден өтемін деген бір ишара жасады ма екен, бір белгі берді ме екен деп ойланып қаласың да. Мысалы, мен әкем марқұм Сарыағаш медресе колледжінің директоры болды. Сол бітіруші түлек қыздармен болған неде, соңғы кездесуде айтқан жағы әлеуметтік желіде кең таралып кеткен не бар ғой. Сендермен соңғы рет кездесіп жатырмыз. Бұдан кейін көрмейсіңдер мен деп жатыр. Алла тағала аузына салып қойды ма, болмаса мәселен өзі дайындалып жүрді ма, оны бір Алла біледі. Тура сол секілді пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламда Құрандағы кейбір аяттарға қарап, кейбір жағдайларға қарап, өзінің уақыт сағаты жақындап қалғанын біліп жүретінді. Басқа пайғамбар бауырлары секілді, өзі де бір күн келіп, мына дүниемен қош айтысатынын іштей сезініп жүретін. Ондай аяттарды, мысалы, сахабалардан көпшілік байқамайтын. Бірен саран, ойы терең сахабалар ғана, Абу Бәкір, Аббас, Муаз ибн Джабал, міне солар ғана байқағанда, кейбір Құранның аяттарын қарап, кейбір нелерге қарап, бұл пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өлім сағатының келуі екен ғой деп. Мәселен, Омар радиаллаху анху халифаттық тұсында сахабаларды үлкен-үлкен мәжілістерге 13-14 жасар болған Абдуллах бин Аббас радиаллаху анхуды қосып жүретін болды. Жап-жас бала. Сол үлкен-үлкен сахабалар айтады ғой, сен үлкен-үлкен мәжілістерге, мемлекеттің ісі қаралатын мәжілістерге неге бұны тартасың?
дегенде, онда дейді, бір сұрақ қояйын сіздерге дейді. Үлкен сахабалар, үлкен уәзірлер ғой, мемлекеттің ол кісі хан десек, айналасындағы уәзірлер ғой. Bir сұрақ қояйын дейді. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا деген Наср сүресі бар. Яғни, егер Алла тағаланың إذا جاء نصر الله والفتح, Алла тағаланың жеңісі, Алла тағаланың жәрдемімен жеңісі келетін болса, адамдардың ислам дініне топ-тобымен кіргенін көресің, міне сол кезде Алла тағаланы пәктеп, фасаббих бихамди раббика вастағфир, яғни Раббыңа мадақтап айтып, Алла тағалаға пәктеп, және жасаған күнәларға жарылқау тіле. Деген сүре. Не сүресіңдер дейді. Сонда сахабалардың бәрі айтады ғой, біз егер жеңіс келетін болса, адамдар топ-тобымен ислам дініне кірер екен, анау екен, мынау екен. Сонда жап-жас бала Ибн Аббастан сұрайды, ей Ибн Аббас, сен не ойлайсың дегенде, Ибн Аббас радиаллаху анху, бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның дүниеден өтуіне жасалып жатқан ишара дейді. Жеңіс келді. Енді Раббыңды ұлықта, пәкте, Алладан жарылқау тіле, яғни өлімге дайындал деген мәселе дейді. Міне сондай бір сахабалар байқайтын болған. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам да міне сол нәрселерді байқайтын болған. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам қоштасу қажылығының 10-шы жылы, хижреттің 10-шы жылы, Меккеден Мединеге көшкеннен кейін, 10 жыл өткеннен кейін қоштасу қажылығын өтегенін білеміз. 11-ші жылы Мухаррам айы, Сафар айы, бұл 2 ай өтеді. 2 ай өткеннен кейін Усама ибн Зайд деген сахабаның басшылығында өте үлкен әскер жасақтайды. Рум империясына қарсы аттануға, Майдан даласына аттануға, басына Усама ибн Зайд деген сахабаны қояды да әскер жасақтата бастайды. Ал пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның ол кезде мазасы кішкене науқастанып жатқан кездер еді. Бірақ солай болса да әскерді жасақтаттыра бастайды. Басына Усама ибн Зайдты қояды. Усама ибн Зайд сол кезде 18 жаста болған. 18 жаста болған. Өте үлкен алып әскердің біргеде шамада бір 30-40 мыңдық әскердің басына Усама ибн Зайдты қояйын деп жатыр да. 18 жасар бала. Алдарынан шығып жатқан 100 мыңдаған әскері бар Рум империясына қарсы соғысқа аттанайын деп жатыр. Сонда кейбір сахабалар, үлкен сахабалар тұрса да, мықты қолбасшылармен, Халид ибн Валид болсын, Анас Амр ибн Ас болсын, Абу Убайда аль-Жаррах болсын, мықты сахабалар, майталмандар тұрса да, Усама ибн Зайд 18 жасар балаға пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам таңдау түсіп жатқанына кейбір адамдар уже әңгіме қыла бастайды, сөз қыла бастайды. Міне сол кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Иятану фи имарати, фақат та'ану фи имарати аби." Егер оның басшылығына тіл тигізіп жатқан болса, оның басшы болып сайлануына тіл тигізіп жатқан болса, бұрын оның әкесі Зайд бин Харисаның да басшы болып сайлануына тіл тигізгендер болған дейді. "Уаймуллах ин канал халиқан ли имара." Аллаға серт дейді. Бұның әкесі Зайд бин Хариса басшы болуға ең лайықты тұлғалардың бірі еді дейді. Оның әкесі Усама ибн Зайдтың әкесі Зайд бин Хариса Рум империясымен болған бірінші жорықта, бірінші шайқаста басшы болып барған. Сол жерде Му'та деген жерде сол ислам әскерін басқарып барып, сол жерде шәһид болған. Сонда ишара жасап жатыр да. "Ва ин кана мин ахаббин наси илай" дейді. Ол маған ең сүйікті адамдардың бірі болса да, адамдар оның басшы болуына тіл тигізген дейді. "Ва анна ибнаху хада ламин ахаббин наси илайя бa'да" дейді. Ал дейді, мұның баласы да дейді, бұның әкесінен кейінгі адамдардың ішіндегі ең сүйікті адамдар, сахабалардың бірі бұның баласы да дейді. Білесіздер, Зайд бин Харисаны пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам асырап алған, асыранды баласы болған. Алла тағаланың "Уд'ухум ли абаихим" деген аяты түскенше, Зайд бин Харисаны бүкіл мұсылмандар Зайд бин Мұхаммедтің ұлы Зайд деп атайтын болған. Алла тағала әрбір адамды өзінің әкесінің атымен шақырыңдар деген аят түскеннен кейін, Зайд бин Мұхаммед емес, Харисаның баласы Зайд деп өзінің әкесінің атымен атайтын болды. Осы жерде тақырыптан шығу болса да айта кететін нәрсе,
кейбіреулер осы аяттың негізінде қыздың баланың ата тегіне өтуін дұрыс емес деп жатады. Мәселен, үйленген кезде әйел күйеуінің ата тегіне өтеді. Соны дұрыс емес деп жатады. Неге? Осы аятты дәлел қылып жатады. Жоқ, бұл дәлел болмайды. Бұл жерде әкесін айтып жатыр. Ал некеде келін күйеудің тегіне өтуі, ол әкесін ауыстыру емес ол. Сол әулетке келін болды. Сол әулеттің келіні дегенде соның ата тегін алып жатыр. Ата тегін алады. Яғни сол әулеттің келіні деген мағынаны білдіреді. Екеуі екі бөлек нәрсе негіз. Келіндер емін еркін күйеулерінің ата тегіне өтсе бола береді. Онда тұрған ешқандай әбестік жоқ шариғатта. Бұл жер айтылып жатқан нәрсе әкесін ауыстыру. Өзінің әкесі мәлім, әкесін ауыстыру. Егер әкесін мәлім болмаса, дін бауырым деп айтып жатыр. Басқа бір әкесі емес адамды мынаның әкесі деп теліп кетпеңдер деген. Соның баласы бұл Усама ибн Зайд, 18 жастағы сахаба болған. Сөйтіп, оның жаңа әскерін дайындыққа бұйырады, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям алып мемлекеттің патшасы. Сөйтеді де, пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламның өлім сағат жақындаған сайын, андай бір соңғы шешуші тыйымдарды, соңғы шешуші өсиеттерді айта бастайды. Мысалы, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, мүшриктерді араб жарым аралынан шығаруыңдар деп өсиет қылады. Яки болмаса, намаздарыңа бекем болыңдар деп өсиет қылады. Яки болмаса, пайғамбарлықтың ешбір несі қалған жоқ, пайғамбарлықтың жаңағы сүйіншілерінің ешнәрсе қалған жоқ, тек қана момын мұсылманның көретін жақсы түстері ғана пайғамбарлықтың сүйіншілерінен бір сүйіншісі болып қалды деген сияқты соңғы өсиеттерін айта бастайды. Сөйтеді, бір күні мінберге шығып тұрып айтады: Инналлаха хайяра абдан байна дуния ва байна ма индаллах. Фахтара заликал абду ма индаллах дейді. Шын мәнінде Алла тағала бір пендеге дүниені не болмаса Алла тағаланың құзырындағы нығметтерді таңдау еркін берді. Ол пенде Алла тағаланың құзырындағы нығметтерді таңдады дейді. Сахабалардың барлығы, енді дұрыс қой, енді кез келген адам дүниені таңдайсың ба, Алланың құзырындағы нығмет таңдайсың ба десе, барлық адам Алланың құзырындағы нығмет таңдайды ғой, кейбір мұсылман. Сонда сахабалардың барлығы үндемей қарап отырса, Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху еңкілдеп жылап жібереді. Өкіріп жылап жібереді. Сахабалардың бәрі түсінбейді. Абу Бәкір неге жылап жатыр? Дұрыс қой, енді бір пендеге Алла субхану ва тағала дүние мен Алла тағаланың алдындағы нығметтер таңдау еркін берсе, таңдайды ғой деген сияқты не қылады. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху еңкілдеп жылап жібереді. Сахабалар: Абу Бәкір, не болды? Абу Бәкір, неге жыладыңыз? деп сұрай берген кезде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: Инна аманнан наси алейя фи сухбатих ва мали Абу Бәкір дейді. Адамдардың ішінде маған достығымен және мал мүлкімен ең көп жәрдем өткен, ең көп қызмет өткен адам бұл Абу Бәкір дейді. وَلَوْ كُنْتُ مُتَّخِذًا خَلِيلًا غَيْرَ رَبِّي لَاتَّخَذْتُ أَبَا بَكْرَ дейді. Егер Раббым Алла тағаладан өзге бүкіндей беріліп, бүтін жағы барлығыммен беріліп дос болатын бір дос таңдау мүмкіншілігім болғанында еді, мен Абу Бәкірді өзімнің сондай бүтіндей барлығыммен беріліп тұрып дос болатын досым ететін едім. Валакин ухуатул ислам дейді. Бірақ біз діндегі бауырларымыз, мұсылман бауырларымыз дейді. Абу Бәкір жылама дейді. Сол кезде осы диалогты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Абу Бәкір ғана түсініп жатыр. Ол пенденің кім екендігін осы диалогты Абу Бәкір мен пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Саид аль-Худри радиаллаху анху айтады. Абу Саид аль-Худри радиаллаху. Сол кезде біз түсінбеген екенбіз дейді. Абу Бәкір: неге жылап жатсың деген екенбіз дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям дүние салғаннан кейін Алла тағала мына дүние мен ана дүниенің ортасында таңдау мүмкіншілігі берген пенде бұл пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям болғанын,
Сол жерде отырған ешбір сахаба оны түсінбестен тек қана Абу Бәкір ғана түсінгенін біліппіз дейді. Біліппіз дейді. Сонымен пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның науқастығы ауырлай түседі. Намаз уақыты келеді. Билал ибн Раббах радиаллаху анху даусымен, әсем үнімен, әдемі даусымен азан айтады. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам басын көтеріп тұрып, Абу Бәкірге айтыңдаршы, адамдарға имам болып намаз оқып берсін дейді. Сонда Айша анамыз бар ғой, я Расулаллах, Абу Бәкірді емес, басқа адамды имамдыққа өткізсеңізші. Егер Абу Бәкір имамдыққа өтетін болса, оның дауысын ешкім естімейді. Ол Құран оқығаннан бастап жылай береді ғой дейді. Құранға сондай әсерленетін болғанда, Фатиханы оқығаннан бастап еңкілдеп жылай беретін болған екен ғой. Оның не оқып, не қойып баққанын ешкім артында тұрғандар естімейді дейді. Жоқ дейді. Абу Бәкірді өткізіңдер дейді. Айша анамыз, Хафса анамызға келеді дейді. Расул Акрам саллаллаху алейхи вассалам солай деп жатыр. Айтсаңызшы, басқа адамды өткізсін дейді. Хафса анамыз кіріп тура сөз айтады. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, инна күнна савахибу Юсуф, мурру Аба Бәкір фәлюсалли. Сендер Жүсіптің заманындағы әйелдер секілді әрекет етіп жатсыңдар. Абу Бәкірге бұйырыңдар, адамдарға имамдыққа өтіп, намаз оқып берсін дейді. Сонымен Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху имамдыққа өтеді. Имамдыққа өткен кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам кішкене өзіне келіп қалғандай болады да, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жайлап шығып имамдық неге жақындай, алға жақындай бастайды. Сол кезде Абу Бәкір радиаллаху анху пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның шыққанын байқап қалып, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға орын береді. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам десе де, пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға орын береді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам намаз оқиды. Ол кісінің артынан еріп Абу Бәкір оқиды. Абу Бәкірге еріп қалған сахабалар намаз оқиды. Намаздарын осылай өтей бастайды. Осылай уақыт өте бастады. Тіпті дүйсенбі күні жетіп келді. Дүйсенбі күні жетіп келген кезде сахабалар сап түзеп, басында Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху тұрған еді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам үйі мына мешітке, есігі тіке мешітке шығып кететін еді, үйінің есігі. Сөйтіп есігінен қарап бүйтіп қарап еді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жүзі нұрланып, мына жағдайы жақсарған күйде болып қарағанын көрді. Сахабалардың барлығы қуанып кетті. Шығады ма екен, намазға бізбен бірге келіп оқиды ма екен деді. Ал пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзіне Алла тағаланың ешбір пайғамбарға берілмеген үлкен нығметтерінің бірі берілгеніне қуанып тұрған еді. Бұлай қарап жатқаны пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның, қараңызшы, намаздарын бүтін, барлығы сахабалар өздерінің халдерінде, яғни пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзі кетіп бара жатыр, дін жоғалмайды. Діннің ісі жалғаса береді. Соған көңілі тоқ болып, осылай қарап тұрған еді. Сөйтеді де бөлмесіне қайтып кіріп кетеді. Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху Айша анамыздың алдына келіп тұрып айтады, жаңа пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды көрдім, жағдайы жақсарып қалып еді. Иншалла жақсы болып кетеді дейді. Менің мына жерде бір нем бар еді, мына жердегі үйіме баруым керек еді деп, сол жердегі енді 2-3 үй семьясы болған, сол жақтағы семьяме баруым керек еді деп, атына мініп сол жаққа қарап жүріп кетеді. Міне сол кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға өлім сағаттары, өлім сәттері жақындай бастайды. Усама ибн Зайд радиаллаху анху алдына кіреді. Алдына кірсе, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сөйлеместен, үнсіз, сөйлеуге шамасы жоқ, сөйлеуге халі жоқ, Усама ибн Зайдке қарап жатыр. Және екі қолын көкке көтеріп жатқанын көреді. Сонда Усама ибн Зайд ойлайды, маған дұға жасап жатыр екен ғой дейді. Дұға жасап жатқанын сол жерден біледі. Айша анамыз пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның басын көкірегіне басып, кішкене неғыла бастайды. Жанында жаңа су бар еді, сол суға батырып, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ыстығы шыққан жаңа шегесіне осылай тигізіп отырады. Сол кезде Абдурахман бин Аби Бәкір, Айша анамыздың інісі,
Абу Бакырдың баласы Абдурахман қолында месуакымен кіріп келеді. Тіс тазалайтын несімен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам ишара жасайды. Тіс тазалап берейін ба сізге жұмсартып дегенде, иә дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жұмсартып бергенде, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жақсылап тісін тазалайды. Өйткені Раббысы Аллах субханаху ва тағалаға баруға дайындалып жатыр еді. Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах деумен болады. Сөйтеді, соңғы сөздерді айтып жатыр екен. Айша анамыз тыңдап көрсе, Аллахумма ғфирли, вархамни, ва раббым Алла, мені кешір, өзіңнің мейіріңе бөлі. Ва раббым Алла, мені кешір, өзіңнің мейіріңе бөлі. Ва алхиқни бир рафиқил а'ла, мені биік дәрежедегі пенделеріңмен бірге қыл. Биік дәрежеңді маған бер деп тұрып, дуа қылып жатыр екен. Сонда жалғыз қызы, артынан тастап бара жатқан жалғыз қызы, оған дейінгі бүкіл ұл қыздардың бәрі қайтыс болып кеткен білеміз. Алдына кіріп келіп, әкешім, қатты қиналып кеттіңіз ғой. Әкешім, қатты қиналып кеттіңіз ғой дегенде, басын көтеріп, ей қызым, әкең енді бұдан кейін қиналмайды дейді. Бұдан кейін әкең қиналмайды деп жаны шығып кетеді. Сонда қызы, әкешім, әжаба раббан даа, я абата, әжаба раббан даа, әке жаным, Раббысының шақыруына жауап қатқан әке жаным, я абата, жәннәтул фирдауси мауа, я әке жаным, барар жерің фирдаусил а'ла болсын, я абата, әке жаным, әке жаным, әке жаным деп шырылдап қала қояды. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жер қойнына тапсылғаннан кейін Анас ибн Маликке келіп тұрып, «Кейфа табат анфусукум ан тахуссу аля расулиллахи тураб». Сендер Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның үстіне топырақ тастауға қалай ғана дәттерің барды? Қалай Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның үстіне топырақ тастай алдыңдар деген сөзін айтады. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Араб жарым аралының патшасы, Араб жарым аралындағы жалғыз мемлекеттің патшасы болса да, алтын артында бір тиын қалдырмайды, бір қызметші қалдырмайды. Ешбір дүниесі жоқ болады. Бір жер болады, ол жерді де садақа қылып кеткен болады. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның сауыты бір еврейден қарыз алғандығы үшін залогқа қойылып кеткен болады. Залогқа бір сауытын тастап кеткен сол еврейден қарыз алғандығы үшін залогта қалған болады. Сахабалар кейін барып сол залогтан шешіп, жаңағы Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның сауытын қайтарып алады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам артынан қалған бар жоғы бір аты және қару-жарағы. Сондай алып мемлекеттің патшасы болса да, адамзаттың асыл тәжі Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам болса да, Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның артынан қалған осы дүние болады. Раби'ул ауал айының яумил итнейн дүйсенбі күнінде Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам осылайша дүние салады. Жер бетін қара түнек басып кеткеніндей. Анас ибн Малик радиаллаху анху айтады, Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Меккеден Мединеге қоныс аударған кезде жан-жақтың барлығы жарқырап, жан-жақтың барлығы жап-жарық болып кеткендей еді. Ал Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам дүние салған кезде жан-жақтың барлығы қара түнек орнап, тас қараңғы болғандай болды дейді. Хаза валлаху а'лам ва саллаллаху аля набийина Мухаммад.